бисмилляхи рахман рахим иншалла бүгінгі уағызымыз қарызды өтеу мәселесінде болмақ бұл күнделікті адамзаттың бойындағы бір бірінің арасындағы -бер, алыс берістер қарыз беру қарыз қайтару мәселелері күнделікті кездесіп жатады сол үшін осы тақырыпты та қозғауды біз жөн көріп жатырмыз ол нәрсе пайғамбарымыз салл алейхи кезінен бері келе жатқан нәрсе қарыз сұрау қарыз беру ә... пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өте жомарт болды көмек сұрап келген адамдардың қолын қайтармайтын еді бос қайтармайтын оларға қарызға болсын садақа болсын беріп жіберетін еді сыйлық болсын беріп жіберетін еді бір күні бір адам сұрап келгенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ешқандай ақша жоқ болды сөйтіп пайғамбарымыз саалям не істеді барып бір адамнан қарыз алып ол кісіге не істеді садақа берді яғни yani, беріп жіберді yani, қарыз алу ол пайғамбарымыз саллаллаху болған тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өзінің соғысқа киетін дора дейді ғой yani, киімі сауыттарын бір еврей кісіге беріп ол кісімен айырбастады тағамдар айырбастадып не істеді оны пайдаланды араны тарқатты яғни yani, ол нәрсе қарыз алу қарыз беру деген нәрсе ол пайғамбарымз сааху кезінен келе жаққан нәрсе бүкіл адамзатта болатын нәрсе ал енді ә, садақа бергеннің сауабын біз білеміз кім садақа берсе оның өмір жасы ұзарады аллах тағала өміріне береке береді бәле жаладан қайтарады деп пайғамбарм көптеген хадистерінде келген садақа берген кезде енді осы үлкен сауап болып жатқан садақаның сауабы болса мысалы енді бір адам сізден қарыз сұрап келсе қарыз көмек сұрап келді қиналған кезде қарыз сұрап келді ол адамға сіз қарыз берсеңіз мысалы ол қарыздың сауабы мына садақадан да көп екен ақшаны садақа қылып берсең ол келмейтін ақша ғой мысалы кетеді ал бірақ қарыз берсең ол келетін ақша бірақ осы қарыздың сауабы көп деді себебі не үшін себебі қарыз сұрап келген адам ол қиналған кезде келді садақаны сіз өзіңіз жайбарақат заманда ақшаңыз асып тасып тұрған кезде немесе сол кезде сіз беріп жібердіңіз ал енді өзіңізге де керек болып тұрған ақшаңызды біреу қиналған кезде өзі еріккенен ерігіп барып қарыз сұрай беру болмайды қашан өзі басқа жол қалмай қалған кезде бас тасқа тиеп басқа жол көрінбей қалған кезде ол сол кезде адам не істейді қарыз сұрайды ол қарыз алған кезде де ә, пайғамбары хлям хадистеріне сүйенген кезде не ол қалай алу керек болды ол аллах тағаладан ә, дұға етеді қарыз алушы адам аллах тағаладан жеңілдік сұрайды я раббым осы қарызды ертерек құтылуымды маған нәсіп етші деп ол дұға қылады сөйтіп барып ол қарыз алады аллах тағала оған жеңілдік береді ол қайтарамын деген ниетпенен тырысқан адамға аллах тағаланың жеңілдігі болады ол жеңіл қайтарады ал енді керісінше бір адам сырттай қайтарамын деп айтып тұрып қарыз алып жатып бірақ іштей кел, келмейтін деген өзі қайтармаймын деген секілді алдап кетемін деп ниетте тұратын болса құдай сақтасын неқылды ол үлкен күнә үлкен күнәлардан аллах тағала оның өзінде де мал дүниесінде не істемейді оны берекелі ол адамның өзі де мал дүниесінде береке болмайды біреудің ақысы ол қияметте қайтатын нәрсе Бәрі алла ақысын алып береді сол үшін адам қарыз жақсы ниетпен алады қайтарамын ертерек қайтарамын деген ниетте болу керек қарыз беруші адам не істеді үлкен сауапқа кенелді енді уақыт сағаты болды қарызды қайтаратын мына адам қарызды қайтаруға шамасы келмей жатса жаңа қарызды берген адам және кішкене уақыт беріп жатса мысалы созып жатыр уақытты бір апта сұрады мысалы ол ол адамға және сауап жазыла береді артқан сайын пайғамбарымыз саллалаху алалям кезінде бір сахаба екінші бір сахабадан нестеген қарыз берген ана кісі және уақыт созлуын сұрап жатқан кезде бұл кісі созбаймын деді уақытты қайтар ақшамды деген кезде алла разылығы үшін кішкене уақыт берші десе жоқ бере алмаймын деп деген кезде пайғамбар келіп не істеді сонда ашуланды кім ол алла разылығы үшін кішкене уақыт созып жаңағай уақыт берші деп жатса алла разылығы үшін деп сұрап жатқан кезде жоқ мен алла разылығы үшін болса да мен уақыт бере алмаймын деген секілді естілді пайғамбарааам ашуланып келіп кім ол деді алла разылығы үшін жақсы игі іс істемеймін деп жатқан деген кезде сахаба болды болды жарай-жарай» жарайды мен кішкене уақыт берейін деп ол кісі берді яғни мұсылман мұсылманға барынша жақсылық қылу ал енді керісіншесі болса ше осының керісіншесі қарыз алған қарызын қайтармайды қайтаруға шамасы келет тұр бірақ қайтармай жатыр ана адамның өзі мұқтаж енді бұл адам күнәһар болады себебі шамасы келіп тұр бұл адам садақа берсе садақасы қабыл болмайды себебі бірінші қарызын қайтару керек ол шамасы келіп тұр ғой қарызды қайтаруға енді үлкен көлемде қарыз бір адамнан бірақ оның әлі ол бір жылға уақыт алған әр айда не істейді бөліп төлеп жатқан болса уақытында енді аз мөлшерде садақа беруге ол адамға болады ол қабыл болады аз мөлшерде садақаны біреуге қарыз бола тұра үлкен көлемде садақа беруге болмайды ол қабыл емес себебі бірінші ол не істеу керек өзінің қарызын өтеу керек бір адамның ақысы оның мойнында тұр екен міне сол үшін біз садақа беру арқылы үлкен сауапқа кенелсек қарыз беру арқылы одан да үлкен сауапқа кенеледі екенбіз баршамызды қарыз алушылардан емес қарыз берушілерден етуін алла сұраймыз аллах біздердің дұға құлшылықтарымызды қабыл етсін біздерді сол қарызды берушілерден етсін иншалла